Орынбаев Нұрлан, Русланұлы, Атырау облысының тұрғынымын. Қазіргі уақытта халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Екі дүркін әлем чемпионы, екі дүркін Европа чемпионы және де үш дүркін Азия чемпионымын. 10 жолы болса, ол көптеген еңбек ету және де бапкерлерім арқасы деп ойлаймын. Травма алған уақытым болса, ол мен 13 жасым еді. 13 жасымда асыр салып ойнап жүрген кезімде ілініп тұрған электросымын ұстап екі қолымнан айырылдым. Бірақ та қазір уақытта енді оның бәрін жеңіп өзімді мүгедек ретінде сезінбеймін. Қалай болдым, солай өмір сүріп келе жатырмын. Көптеген додаларға қатыстым. Енді үлкен-үлкен додаларда, әлемдік додаларда біріншіліктерінде алтын медалін алдым. Енді алдағы уақытта Паралимпиада ойындарының алғашқы қазақстандық болып алтын медалін алсам деген арманымыз бар. Токио Олимпиадасына қазір қарқынды дайындалып отырық. Бапкерлерім бар, спарринг партнерларым бар және де күнде сағат 9-дан 12-ге дейін жаттығу жасаймыз. Жақсы дайындалып отырық деп ойлаймын. Мен енді өз басым Қазақстан ұлттық паралимпиада комитетіне және Атырау облысының спорт басқармасына рахмет айтамын. Және де биылғы жылдан бастап біздің жаңа серіктестігіміз Қазақстандағы City компаниясы осындай әлемде аты бар City компаниясының маған қолдау тауы өте жағымды және де оның өкілі болу мен үшін абырой. Осындай 21 елде 45 спортшының арасында City командасына кіріп отырмын және оның өкілі болып Қазақстанды таныстырғаным мен үшін үлкен абырой және осындай командамен паралимпиаданың алтын медаліне жетеміз деп ойлаймын. Өзімнің жанұяма жарыста жүргенде қолдап жүретін бүкіл дос бауырларыма және де үлкен аға, бауыр, бапкерлеріме көп-көп рахмет айтамын. Олардың күшімен әйтеуір осындай жағдайға жетіп паралимпиадаға алтын медаль алсам деп армандаймыз.